Назира Бақытқызы. Тараз қаласы номер 33 Ақсауле бөлімше бақшасының логопеді, педагог-модератормын. Мен сіздерге жалпы сөйлеу тілінің дамуындағы дидактикалық ойындардың маңызы жайлы айтып өтетін боламын. Дидактикалық ойындар баланы жеке тұлға етіп, жан-жақты тәрбиелеудің қажетті құралдары болып табылады. Балаларды жан-жақты тәрбиелеу мен оқытуда дидактикалық ойындардың маңызы зор. Мектепке дейінгі мекемеде қолданылатын дидактикалық ойындар күрделі ақыл-ой әрекетін қажет етеді. Сондықтан ақыл-ой тәрбиесінің мәселелерін шешуге ықпал етеді. Мысалы, сенсорлық тәрбиеге ықпал ететін ойындар, ана тілін дамыту мен меңгеруге арналған ойындар, табиғат құбылыстарын бейнелейтін ойындар. Дидактикалық ойындарда баланың сезім мүшелері дамиды, зейіні, есе сақтау қабілеті, логикалық ойлауы шыңдалып дамиды. Дидактикалық ойындардың мазмұны мен ережелері дидактикалық немесе тәрбиелік мақсатта құрастырылады. Бірақ дидактикалық ойын білімді бекітудің тиімді әдісі болғанымен іс-әрекетке айналмауы керек. Бұл ойын сәті онда болуы керек деген сөзді білдіреді. Мектепке дейінгі білім беру мекемесіндегі дидактикалық ойын баланы қызықтырған кезде, балаларға қуаныш пен рахат сыйлаған кезде ғана баурап алады. Дидактикалық ойынның көмегімен балаларды қоршаған заттарға, ойыншықтарға, ересектердің еңбегінің жемісі ретінде ұқыпты қарауға, мінез-құлық нормалары туралы құрдастарымен және ересектермен қарым-қатынас туралы, тұлғаның жағымды және жағымсыз қасиеттері туралы. Дидактикалық ойындағы ақыл-ой мәселесін шеше отырып, мектеп жасына дейінгі бала заттарды немесе құбылыстарды жалпы белгілері бойынша жіктеуде, заттардың қасиеттері мен қасиеттерін бөліп көрсетуде, оларды жеке белгілері бойынша анықтауда ерікті түрде есе сақтау және жаңғырту жаттығуларын жасайды. Ақыл-ой және практикалық есептерді шешудің әртүрлі үнемді және ұтымды жолдарын үйренеді. Дидактикалық ойын әлеуметтік белсенділіктің қасиеттерін дамытуға ықпал етеді. Бала өзінің мінез-құлқы мен іс-әрекетін қалыптастырады. Ойын шарттарын орындау барысында адалдық, шешімділік, өзінің және басқалардың жетістіктеріне қуана білу, тапқырлық жағдайды бағдарлай білу және еңбек бастысы ұжымда жұмыс істеу. Bir қатар дидактикалық ойындар балалардың еңбекші адамға деген құрметін қалыптастырады. Үлкендердің еңбегіне деген қызығушылығын, өз бетінше жұмыс істеуге деген құштарлығын оятады. Бұл оларға әлеуметтік әлемді жақсы меңгеруге көмектеседі. Дидактикалық ойындар көркемдік тәрбиеге де ықпал етеді. Қол қимылдарын жетілдіру, сөйлеу мәнерлілігі, шығармашылық қиялын дамыту, образды жарқын, жан-жақты жеткізу. Сондай-ақ дидактикалық ойындардың балалардың дене тәрбиесінде маңызы зор. Ойын жағымды эмоционалды лифт тудырады, әл-ауқат сезімін тудырады. Сонымен бірге жүйке жүйесінің белгілі бір кернеуін қажет етеді. Дидактикалық ойыншықтармен ойнау әсіресе маңызды. Мұнда қолдың ұсақ бұлшықеттері дамып күшейеді. Бұл ақыл-ой дамуына, қолды жазуға, көрнекі іс-әрекетке дайындауға әсер етеді. Дидактикалық ойындарды дұрыс ұйымдастыру, құрастыру талаптары туралы ұмытпаған жөн. Дидактикалық ойындарды әзірлеу кезінде кейбір талаптарды сақтау қажет. Балалардың жасын ескерген жөн. Ойынның нақты міндеті тұжырымдалуы керек. Ойын материалы мен жабдықтарының сипаттамасы, ойын барысының егжей-тегжейлі сипаттамасы болуы керек. Бүгінгі күн талабына жауап бере алатын дидактикалық орта әртүрлі жаңа технологиялар және ақпараттар легі толассыз жаңа нәтижеге ұмтылған инновациялық орта болып табылады. Дидактикалық ойынды таңдауда және іріктеуде балалардың жас және жеке ерекшеліктерін ескерген жөн.